Кеш жарық хабар арнасының эфирінде бетпе-бет бағдарламасы. Біз бүгін елбасының, қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру тақырыбында жолдауды талқылаймыз. Жолдауда айтылған өзекті мәселелер сараптап талқылау үшін арнайы студиямызға Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Сауытбек Әбдірахманов мырза шақырылды. Сауытбек аға, студиямызға қош келдіңіз. Биылғы жолдаудың бұрынғы жолдауының ерекшелігі неде болды? Жалпы сіздің өзі ойыңызды білсек. Сұрақ маған бірден көңіліме қонып отыр, өйткені осы мәселеден бастайын деп едім. Ол мәселе жолдаудың мерзімі. Әдетте елбасы жолдауы жылдың басында жасалатын. Кейде наурыз айына дейін өтетін. Кей жылдары желтоқсан айында болып жүрді. Ол мерзімнің өзіндік бір кемшілігі бары бүгін көрінген сияқты көрінді. Өйткені осы қазан айында жасалған жолдау арқылы біз 2019 жылдың жұмысын алдын ала бағдарлауға мүмкіндік алып отырмыз. Тіпті егер қажет болған жағдайда қазан, қараша, желтоқсан айларында тиісті заңдарды қабылдап үлгеруге де болады. Сондықтан алдағы кезде елбасы жолдауы осы күзде жасалама деген ойым бар өзімнің. Өйткені осы формат, осы уақыт келесі жылғы жұмыстарға президент алға қойған міндеттерді атқаруға тыңғылықты дайындалуға мүмкіндік беретін сияқты. Басты жаңалығы деп осыны айтуға болады. Содан кейінгі үлкен айтар жағдай ұлттық жаңғыруға толықтай бет бұру. Соның нақты мысалы президенттің бүгін ұлттық жаңғыру комитетін құру жөнінде айтқандығы. Жаңадан осы әкімшілік тарапынан құрылған. Бұл үлкен жаңалық. Біз модернизацияға жаңғыру ісіне енді бұрынғыдан да жүйелі бағытпен кірісе аламыз ғой деп ойлаймын. Жалпы елбасының қай сөзі де маңызды, қай сөзі де ел үшін ерекше бағалы, соның өзінде де жылдың басты құжат деп атауға болатын осы жолдаудың жөні бөлек. Осы жолдауға байланысты мынандай жағдайды айтуға болады. Біздің елдік мінезіміздің өзгергендігі, біздің елдік жаңа биікке көтерілгенімізге байланысты айтайын дегенім, ана бір жылдарда осы жолдауларға бір тұтынушылық көзқарас пайда бола бастаған еді. Биыл қанша қосар екен, биыл 20% қосар ма екен, 10% қосар ма екен, мөлшерді түрде қалай сөйтіп күтіп соны әңгіме қылып жүретін. Қосылған мөлшерді әңгіме қылып, одан да көбірек қоса ма деп едік, аз қосып қалды ғой деп жүретін. Жұрт жолдауға тұтынушылық тұрғыдан қарай бастаған жылдар болды, осыдан 10 жылға дейін. Қазір біраз жылдан бері жұрт жолдаудың түпкі мән мағынасын, тұжырымдамасын жақсы түсініп болды. Енді қазір халық жолдауда президент қандай міндеттерді айқындайды. Президент халықтың алдына, үкіметтің алдына, парламенттің алдына, атқарушы билік, заң шығарушы биліктің бәрінің тармақтарының алдына қандай міндеттер қояды. Арнайы тапсырмалар береді. Тапсырмалар береді деген тұрғыда қарап жүр. Міне осы тұрғыдан қарағанда бұл жолдау халықтың көңілі шығатындығына ешқандай күмән жоқ. Ал нақты жаңағыдай күтіп жүрген жақсылықтарға байланысты айтатын болсақ, мысалы 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы 1,5 есе өсірілетін болып отыр. Президент бүгін айтты, бұл бойынша 1,300,000 адамның жалақысы көтеріледі. Соның ішінде 250,000 бюджет қызметкерлері бар. Табиғи монополиялар қызметіне байланысты өте қатты талап қойылып айтылды. Соның ішінде мысалы тұрғын үй коммуналдық қызметтің бағасы, тарифтері жөнінде. Осыған байланысты үкіметтің атына сын айтылды, бақылау жоқтығы жөнінде. Бақылау болмағандықтан да осылай бетімен кетеді, содан кейін кімнен сұрайтынымызды білмей жатамыз деген әңгімелер айтылды. Мысалы, осы қолма қол ақша жүрген жерде пара жүреді деген әңгіме айтылды. Біздің қазіргі өркениетті дамыған елдерден бір кенже қалып тұрған тұсымыз осы ауызекілік білмей ақында наличка. Қолма қол ақша. Ол бір үлкен қауіпті дүние. Мына дүкенде де, қызмет орындарында да осы цифрландырудың арқасында қолма қол ақшаның көлемін азайтпайынша
халықта бұл сауда, қызмет саласында, сервисте толық мөлдірлік болмайды. Яғни электрондық ақша деп айтамыз. Электрондық ақшаға келмейінше. Осы мәселеге қатты назар аударды. Сонан кейінгі тағы бір жақсы жаңалық, шағын және орта бизнеске жасалатын салық амнистиясы. Соны айтты, бірақ президент мынандай жағдайға назар аударды. Мысалы, біреулер салығын дұрыс төлеп жүрген адамдар, амнистияға дейін төлеп қойған адамдар айтуы мүмкін. Сонда біздің жазығымыз не? Біздің бәрін дұрыс төлеп қойғанымыз, ал мына төлемей келген адамдарға кешірім жасалып жатыр деп. Жоқ, салықтың өзіне амнистия болмайды. Салық айыппұлдарға болады. Айыппұлдарын төлемеген адамдарға ғана жеңілдік жасалады, ал салықтың негізгі бөлігі төленуге міндетті. Осы мәселені қатты айтқан өте жақсы болды. Содан кейінгі елбасының сөзіндегі айрықша айтатын жағдай импорт алмастыру. Президенттің мына сөзімен жазып алдым. Импорт тауарлары неғұрлым азырақ болған сайын, мемлекет соғұрлым тәуелсіз бола түседі. Импорттың көлемі азайған сайын, мемлекет тәуелсіз бола түседі деп. Шынында осындай жері бар, осыншалық мал өсіруге мүмкіндігі бар және өсіріп те жатқан Қазақстанда, мысалы президенттің сөзімен айтқанда, колбасаны сырттан таситынымыз, ол енді елдің атына ұят нәрсе. Бірақ өкінішке орай солай болып отыр. Өйткені азық-түлік өнімдерін сыртқа шығарып сатудың орнына сырттан әкелетін себебіміз жаңағы қайта өңдеу өндірісі жолға қойылмаған. Сол мәселеге де ерекше айтты. Бүгінгі жолдауда өзім журналист ретінде, депутат ретінде бір қанағаттанған жағдайым, жақында біз үкімет сағатын өткізіп, өзіңізде қатысқан туризм мәселесін қозғап, соның ішінде ішкі туризм мәселесін айтқан болатынбыз. Оның артынша Егемен Қазақстан газетіне туған жерін сүйе алмаған, сүйе аларма туған елін деген тақырып қойып мақалада жазған едік. Соның ішінде ішкі туризмді өрістету тек қана табыс көз емес, ол идеология, ол тәрбие дегенді айтып едік. Сол бүгінгі жолдаудан сол ойлардың жаңғырығын тауып өте қатты қуанып отырмын. Өз жеріңді танып біл деген бағдарлама жасалатын болды. Нақты айтқанда мектеп туризміне, осы бағдарлама туризмге, осы бағдарлама арқылы, әрине үкімет қазір осы бағдарламаны арнайы жасайды. Осы бағдарлама арқылы осы тиісті заңға да өзгерістер енгізіледі ғой, арнайы осы туристің бағытты дамыту үшін. Қазір бізге туризм туралы заң осы 1-2 айдың ішінде келеді. Әлігіні министр Арсынбек Мұхамедиұлы айтты үкімет сағатында. Сол заң талабына осы ішкі туризмді күшейтетін баптарды қосуға сізбен біздің мүмкіндігіміз бар. Мемлекет басшысы осы бүгінгі жолдауында арнайы осы ішкі туризмге үлкен бағыт беріп отыр. Мына біздің үлкен ірі аймақтарымыз бар. Жақсы бір өзіміз тұрған мына жерде Көкшетаудың аймағы, солтүстігі жаңа Шалқар, Бурабай дейміз, жаңа Шалқар, Каспий аймағы, сол аймақтарда сол инфрақұрылымды дамыту үшін жалпы туристік салада қандай мүмкіндік жасауға болады? Оның бір жолын біз ұсыныс ретінде енгіздік. Оның қабылданатынын қабылданбайтыны бізге қазір белгісіз. Менің өзімнің жеке ұсынысым үкімет сағатында жария етілген әкімдердің қызметіне берілетін өлшемдер бар ғой. Ішкі және ішкі жалпы өнімді өсіру, инновация, жағдай жасау, басқа-басқа деген сияқтылардың ішінде ендігі жерде әкімдердің өңірде туризмді дамытуға жасап отырған жұмысы деген көрсеткіш қосылса, арнайы индикатор. Жаңа индикатор қосылса, әкімдердің жұмысына бұл үлкен серпін береді деп ойлаймын. Одан кейінгі бәке айтайын дегенім, біз үшін, біздің комитет үшін өте қуанышты жағдай. Ал біздің комитет ел халқының жартысынан астамының мамандықтарын қамтитын комитет. Елбасының бүгін айтқаны, әлеуметтік салаға бөлінетін қаржының көлемін бюджеттің 10%-на жеткізу. Жаңа ғана мен біздің комитеттің екі депутатымен телефон арқылы сөйлесіп, дегенмен бір ауыз тағы да анықтайын дедім. Екеуі де 4.5-4.7 деген көрсеткішті айтып отыр. Демек, қазіргі жағдайда әлеуметтік саланың үлесі бюджетте 5%-ға да жетпейді. Президент денсаулық сақтауға, білім беруге, басқа да салаларға
бөлінетін қаржының көлемін 10%-ға, 10%-ке көтеру жөнінде міндет қойды. Бұл үлкен серпіліс болатындығы анық. Қаржыға байланысты айтайын дегенім, президент баяғы заманда айтылатын экономика должна быть экономной деген сөзді еске салды. Ол кездегі жақсы нәрселерді біз айтып жүруіміз керек деп үнемшілдікке шақырды. Мысалы, соның ішінде 1300 мектеп жабылған соңғы жылдарда. Өйткені ол жерлерден халық көшіп жатыр. Ал сол көшіп жатқан жерлерге өкінішке орай бұрынғы жоспарланған бойынша мектеп салынып қойған жерлер бар, аурухана салынып қойған жерлер бар, соларды жөнімен есептеу керек, жоспарлау керек дегенді айтты. Қаржыны шашпау жөнінде қатты ескертті. Енді сіз өзіңіз арнайы парламент мәжілісінде жаңағы әлеуметтік комитеттің мүшесі ретінде жалпы биылғы жолдаудың өзі бұл ерекшелікті осы әлеуметтік саясатты дамыту. Да. Осы әлеуметтік саясат аясында біз айтамыз, жалпы мына медицина саласы, білім саласына үлкен мөлшерді түрде арнайы тапсырма берді елбасы үкіметке. Осы мұғалім мәртебесі деген көптен бері айтылған әңгіме, осы мұғалім мәртебесі туралы көптен бері осы халық арасында, қоғам арасында көптеген әңгіме шыққан. Енді бүгін елбасымыз арнайы осыған бір нүкте ретінде тапсырма берді. Осы ұстаздар, мұғалімдер тәрбие мәртебесін, дәрежесін көтеру үшін арнайы заң қабылды. Осы заң шеңберінде ертең осы өзіңіздің ойыңыз, ұсыныстарыңыз қандай болады осы? Біз өзі баяғыда рахмет айтқанда, бата бергенде молда бол дейтін халық едік. Молда бол деген сөз ол кездегі ұғым бойынша мұғалім бол деген сөз. Мұғалім бол. Ауылда сауатқа молда оқытады ғой. Иә. Ал өкінішке орай кейінгі кезде әртүрлі объективті және субъективті себептерге байланысты мұғалімнің беделі түсіп кетті, немесе қолдан түсірілді. Соның салдарынан қазіргі таңда мұғалім мамандығына құлшыныс бұрынғыдай емес. Өйткені жалақысы төмен, қоғамдағы мәртебесі төмен, кез келген шаруаға қол бала қылып мұғалімді жұмсайды. Кез келген саяси шараларға, қоғамдық жұмыстарға ең алдымен мұғалімді жегіледі. Талап күшті, бірақ тиісті қамқорлық жоқ. Соған байланысты мұғалім мәртебесі туралы арнаулы заң қабылдау қажеттігін айтқаны өте орынды. Бұл тек қана мұғалімдердің өздерін емес, балалары мұғалімнің алдында күнде барып отыратын бүкіл ата-аналардың жүрегін қуанышқа бөлейтін. Ұстаздың мәртебесін жоғарылату ғой. Бұл қадамның, бұл заңның жаңғырығы қоғамда көп ұзамай көрінеді деп мен анық сенемін. Енді жаңа білім саласына келетін болсақ, елбасымыз осы білім арқылы ғылымды да дамыту. Жалпы ғылымға жылдан жылға ерекше көңіл бөлініп келе жатыр соңғы жылдары. Енді міне тағы да елбасымыз ғылым үшін қаржыны аямау керек деп бүгін жолдауда айқындап ашық айтты. Ғылым білім даму үшін бізге не керек, не жетпей жатыр осы өзіңіздің ойыңыз? Жалпы көптеген қазір инновациялық, интеллектуалдық тараптан жаңа айтамыз, арнайы біздің университеттерімізде қазір осы тарапта үлкен жұмыстарын атқарып жатыр. Зерттеулі институттар ашылып жатыр. Осы арқылы енді өзіңіздің ойыңыз, осы білім саласында да бір жетіспеушілік бар ма? Жетіспеушілік бар емес, көп. Жақында Нұр Отан партиясының Мирас клубында ғылымды қаржыландыру туралы мәселе көтерілді. Соны баяндама жасап тұрған адам тамағы қарлығып, даусы жақсы шықпай, су сұрап еді, тез арада су табыла қоймады. Соны кемен әзілдеп айтып жатырмын, біздің ғылымға көзқарасымыз осы. Баяндамашы ғалымның аузына су тамызатын жағдайымыз жоқ деп. Ол жай әзіл сөз, бірақ әзіл сөздің де астарында бар шындық. Ең алдымен ғылымға құлшынысты ояту керек. Ғылымға құлшынысты ояту үшін қазіргі мынандай прагматизм заманында адам ғылым арқылы лайықты өмір сүре алатынын білу керек. Бұрын біздің жастау кезімізде, студент кезімізде, жұмысқа жаңарласқан кезімізде профессор болу, доцент болу, кандидат болу, докторды айтпайық. Ол деген өзіңнің өміріңнің материалдық жағдайында, статус жағдайында жақсылап шешу болатын. Адамдар жылдар бойы ұмтылатын, аспирантураға түсуге,
көптеген жылдар бойы кандидаттық диссертациясын жазатын. Одан кейін талабы жеткендер 10 шақты жыл жүріп, 15 жыл жүріп докторлық диссертациясын жазатын. Және сол арқылы қоғамынан өзінің орнын ойып тұрып алатын. Соған лайықты еңбегі бағаланатын. Ал қазір біздің доценттеріміз, біздің профессорларымыз, кешіріңіз, университеттің ауласына Мерседес мініп келіп жүрген студенттерге қызығады. Өткені шындық солай, табысы солай, оның статусы солай. Сондықтан да ғылымға қомақты қаржы бөлмейінше бұл мәселе оңайлықпен шешілмейді. Бұл жерде мәселе ғылым адамдарының айлығында ғана емес. Мәселе осы салаға адамдардың құлшынысын кеміту арқылы ұлттың ойы тежеледі. Ұлттың ішінде ғалым болғысы келетін, ғылыми жаңалық ашқысы келетін, ғылыми ізденіс жасауға ұмтылатын адамдардың үлесі көп болу керек. Заман талабына сай. Соның ішінде табиғи іріктеу бойынша сұрыпталып біраз адам қалу керек. Ал соған көп адам ұмтылған кезде таңдау мүмкіндігі болады. Сондықтан осы мәселеде бізді қатты қуантып отыр. Мен өзі ғылым адамым бір жақтан, әрі университеттің оқытушысымын. Осы тұрғыдан қарағанда да ғылымға көңіл бөлу, қомақты қаржы қарастыру қай жағынан да қоғамды ілгерілетпей қоймайды. Дұрыс. Біз айтамыз жаңа жоғары оқу орындарының деңгейлігін көрсету. Осы жоғары оқу орындарының жаңағы соңғы жылдары қысқарды. Әрине, осыдан біраз уақыт бұрын 200-ден астам жоғары оқу орындары болған біздің мемлекетте. Қазір міне біраз қысқарды, арнайы қазіргі таңда 130-дан жоғары оқу орындары бар. Сол жоғары оқу орындарының мәртебесін түлектерін жұмысқа орналасымен өлшеу керек деп арнайы тапсырма берді. Жалпы осы біздің қаншама түлектеріміз бітіреді, олар қай жаққа барып жатыр, қандай жұмыс орындарға ертең олар өздерінің жұмыстарына барады деген сияқты бағытта алған мамандары бойынша. Осы бағытта өзіңіздің ойыңызды білсек. Бұл жерде өкінішке орай баяғы өтіп кеткен госпланды еске түсіруге тура келеді. Бізде қай жерде қандай маманға сұраныс бар дегенді ғылыми түрде жоспарлау жоқ. Сондықтан да бізде мамандықтардың сол сала бойынша бөлінуінің өзінде ғылыми көзқарас жоқ болуы әбден мүмкін. Өйткені өндіріске нақты қандай мамандар керектігі толық зерттелмейді. Кәсіпорындардың барлығы дерлік жеке-жеке өткендіктен олар ондай жұмыспен айналыспайды. Содан кейін біз 2023 жылы мына сала бойынша машина жасау саласында қанша инженер керектігін қазір нақты білмейміз. Сараптама жүргізілмейді деген сөз. Нақты білмейміз. Немесе 2022 жылы қанша балалар дәрігері керек? Сол жылдары қанша балалар дәрігері зейнетке шығады? Қанша орын босайды? Болжау алдын ала. Болжау болмағандықтан да біз қазір гранттарды бөлген кезде немесе грантсыз ақылы оқу орындарын жоспарлаған кезде де көбінесе сұранысқа қарап бейімделеміз. Сұранысқа қарап бейімделеміз де өндіріске керекті мамандықтарды дәл есептей алмағандықтан да адамдар жаңағы менеджер болуға, маркетолог болуға, заңгер болуға, басқа болуға ұмтыла береді. Ал шын мәнінде қоғамда ондай сол мамандықтарға соншалық сұраныс жоқ. Содан кейін талай адамдар жұмыс таба алмай жүреді. Әсіресе ауыл шаруашылығында көп мәселелер талқыланады ғой. Ауыл шаруашылығында біз осы фермерлерге жетіспеушілік, агрономдар жетіспеушілік, жаңағы ветеринария саласында жетіспейді деген сияқты мамандар. Дұрыс. Оған енді бұл салаға енді жаңа сіз Сауытбек Адырханұлы өзіңіз айтып кеттіңіз, осы жастарды осы бағдарламаларға тартуымыз қалай болу керек? Жақсы айттыңыз, мен ұмытып бара жатыр екенмін. 2019 жылды жастар жылы деп жариялау жөнінде ұсыныс жасады. Бұл да жастармен жұмысқа үлкен серпін беретін, қозғау салатын үлкен бастама, үлкен шешім. Қазіргі таңда жастардың саяси белсенділігін арттыруға сөз жоқ.
едәуір деңгейде қол жетті. Оған ең алдымен Нұр Отан партиясының соңғы кездегі жаңаша жұмысы, жастармен жаңаша жұмысы қатты қозғау салып отыр. Демек, біз қазір жастарға сене білсек, жастарға нақты тетіктерді қолға бере білсек, бұл үсте едәуір қозғалыс болады деп ойлаймыз. Мемлекет басшысы 5 бастаманың арқылы үлкен бағдарлама жасады. Әсіресе осы жастарға жаңа айтып отырмыз. 7-20-25 бағдарламасы. Бұл бағдарлама қазір өзінің жұмысын бастап кетті. Жалпы үкіметтен арнайы қаражат бөлінді. Жолдауда елбасымыз осы бағдарламаның тетіктерін айтып кетті, жалпы кемшіліктерін. Жаңа арнайы осы ұлттық банкке де сұрақ берген кезде 2000-нан астам қазір бүгінгі таңда өтініш беріліп отыр. Бірақ халық әлі сенбейді. Халықта бір сенбеушілік бар. Халық бұл бағдарламаға барғысы келмейді деген сияқты. Мына әсіресе біз өзіңіз білесіз, өңірлерге барған кезде барып жүргенде өзіңіз халықты сонда сұрақтар көп беріледі. Осы бағытта жалпы осы бағдарламаны жақсарту үшін өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз. Өзімнің ойым Астана қаласының тәжірибесін кеңінен тарату керек деп ойлаймын. Өткені бүгінгі жиналыста Астана қаласының күні кешегі дейін әкім болған Әсет Исекешев қаланың тәжірибесін қысқа ғана айтты. Бюджет саласындағы адамдар, жұмысын жаңа бастаған жастар тіпті 20%-дық алғашқы үлесті де салынбайды. Сол 20%-дық үлесті кәсіпорынның есебінен суда түрінде беру. Әйтеуір бұлай тырнағын іліктіру. Одан кейін 25 жыл бойы оны азаздап-азаздап, қажап-қажап дегенде төлей береді. Бірақ алдымен ол ілігуі керек. Ілігуі үшін әкімдіктер сондай жағдай жасау керек. Бұл жөнінде Қызылорда облысында да жақсы тәжірибе бар екендігі айтылды. Қырымбек Көшербаев қысқа ғана түйіп айтты. Бюрократиялық мәселелердің бәрін төмендетіп, жалпы халыққа мынау жаңа құжаттарында жинауға, ақпаратты алуға бар мүмкіндікті қысқартып, тез мөлшерде алу мүмкіндік жаңа айтамын ғой. Жеңілдету, екі айға созбай, жаңағы бір айға созбай емес, жалпы тиімді тез ретінде осы баспанамен қамтамасыз ету бағытында айтылды деп. Шынында да бұрын соңды болып көрмеген жеңілдіктер. Иә. 15%-ның өзіне. Орнына 7%, 50%-ның орнына 20%, 15 жылдың орнына керісінше 25 жылға созу. Одан артық оңтайлы модельді табу қиын. Соның өзінде де адамдар әлі құлшынып кете алмай отыр. Өйткені нақты тетіктері ұлттық банк тарапынан, жергілікті әкімдіктер тарапынан тиісінше түсіндірілген жоқ. Және жасауға болатын жеңілдікті жасалып отырған жоқ. Үлкен бір тағы бір мәселе, бұл жаңағы әлеуметтік саясаттың бір тағы да бір мөлшер ретінде болатын, бұл медициналық сапаны арттыру. Елбасы жолдауында тағы да айтты. Жалпы медициналық халыққа қызмет ету, сапасын, дәрежесін көтеру мәселесі, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету. Осы салада жалпы енді сіздердің талаптарыңызда мәжілісте де көптеген заңдар қабылдап, сол заңдардың өзгерістерін енгізіп жатсыздар. Жалпы осы бағытта осы жолдау арқылы осы медициналық сапаны арттыру үшін қандай өзіңіздің ойыңыз осы? Бұл орайда алдымен бүгін жария етілген жақсы жаңалықты айтып алайық. Ол жақсы жаңалық келесі жылдан бастап Қазақстанда республикалық онкологиялық орталық салынатындығы. Мен оның нақты себептерін біле қоймаймын, бірақ фактының аты факты, соңғы жылдарда онкологиялық аурулар көбейіп барады. Белең алып бара жатыр. Сондықтан бұл өте қауіпті құбылыс. Сондықтан да онкологияға ғылыми көзқарасты күшейту, ол үшін арнайы республикалық онкологиялық орталық құру жөнінде мәселені елбасы шешті. Мен қанша рет айттым, ақыры міне осы мәселені нақты тапсырып, келесі жылдан бастап қолға алатын болып отырмыз деді. Бұл бір ғана қыры. Жалпы медициналық қызметтің сапасын арттыру жөнінде айтылды. Бізде айтамыз ғой, мына медициналық сапаға халықтың бір сенбеушілігі бар. Осы халықтың сенімін арттыру үшін не істеу керек? Халықтың сенімін арттыру үшін алдымен бағаны реттеуге тырысу керек. Бағаны реттеуге тырысудың бір жолы президент алға қойған
бұрын алға қойған міндетті тым кешеуілдете білмеу керек. Президент отандық фармацияның үлесін 50%-ға жеткізу мәселесін қойылған, сол мәселе әлі шешілген жоқ. Қарапайым ғана нәрсе халықты даладағы дәрілік шөптерді жинастыруға да тарта алмаймыз. Халық білмейді, қай шөп дәрілік қасиеті бар, қай шөптің қасиеті жоқ дегенді. Арнайы зерттеулер жүргізілмейді ғой. Зерттеулер жүргізілмейді, жоқ, қарапайым мынандай шөп, оның түрі мынандай болды, осыларды жинасаң, қабылдап аламыз, сонда мынандай ақша төлейміз деп түсіндіруге болады ғой. Жоқ, ауылда ақша таппай жүрген адам тау-тасты кесіп бітіреді. Ақша нақты ақша беретін болса және сол шөптерді танитын болса, олардың өзі ұйымдастырылмайды. Әрине, содан кейін дәрінің бәрі шеттен әкелді, шеттен әкелген нәрсенің барлығы. Яғни бір тетігін табу керек қой. Тетігін табу керек. Отандық фармацияның үлесін көбейтудің бір жолы өзіміздің жерімізде өсетін дәрілік шөптерді жинастыру, ұйымдастыру. Бір ғана жолы ол. Отандық өнім. Отандық өнімнің сапасын көрсете білу. Тек қана шетелдегі келіп жатқан заттардан емес, жалпы мына біздің өзіміздің өнеркәсіптегі отандық деңгейде осы Қазақстанда жасалған заттардың бәрін деңгейлігін жоғарылатып, өзіміздің өнімімізді өзімізді пайдалану деген сияқты. Осы мәселеде өзіңіздің жалпы ойыңыз? Бұл заман қазір қалайда біздікін кей, біздікін ал дейтін заман емес, өкінішке орай. Және біздің заттардың өтуі үшін шекараны жауып қоятын да заман емес. Жалғыз жолы бәсекеге сай өнім шығару. Бәсекеге сай өнім шығару және өзімізде барды ұқсата білу. Тағы да жаңағы біз қазақ ет тақырыбын жақсы көреміз ғой, тағы да етке келетін болсақ, шынында да бір кезде 250 миллиондық кеңес одағының талай жерін етпен жауып отырған Қазақстанның қазір сырттан ет тасып отырғаны айтар ауызға ұят. Президент осы мәселе жөнінде бүгін шегелеп айтты, колбасаға дейін сырттан тасимыз. Бұл мәселеге тоқтау салатын кез жетті деп. Әрине, бұл бірден бола қоймайды, бірақ отандық өнімді ұқсату, өңдеу мәселесі шешілген жағдайда біздің өнімдеріміз шетке шығатындай түр қалыпқа келген жағдайда, әлемдік стандарттарға сай сойылатын жаңағы упаковка дейді, сөйтіп жасалатын жағдайда Қазақ даласының алдынан малдың соңында жүрген қазақ баласының алдынан үлкен көкжиек ашылғалы отыр. Өйткені көршілес Қытайда 1.5 миллиард халық бар, 1.5 миллиард ауыз бар, 1.5 миллиард ауыз күніне 3 мезгіл тамақ ішу керек. Оларда қазір экономикалық жағдай көтеріліп келе жатыр, бірақ бәрібір тамақ өнімдеріне және органикалық тамақ өнімдеріне экологиялық жағынан таза жоғары талапқа сай келетін тамақ өнімдеріне сұраныс көп. Демек, біз осы мәселені шеше алсақ, демек, өзіміз ұқсата білсек, біраз мәселе шешіледі. Бұның барлығын шешетін негізгі тетік біздің халқымыздың еңбекқорлығын қозғау. Тіпті өкінішке орай деп айтуға болады, еңбекке өзге өңірлерден гөрі жақындау дейтін оңтүстік облыстардың өзінде еңбекке көзқарас бұрынғыдай емес. Сауытбек Абдрахманұлы, бүгінгі студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.